Облыста жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы бойынша 9 жоба жүзеге асыруда. Оның 5-еуі республикалық бюджеттен қаржыландырылып отыр. Алайда құрылыс жұмыстары тым баяу жүруде, тіпті тоқтап қалғандары бар. Облыс әкімінің орынбасары Балжан Шаменова нысандарды жеке-жеке аралып, бағдарламаның орындалу барысын көзбен көргендегі жайттер осындай. Бәйтерек мөлтек ауданындағы мектеп жетіспеушілігі қоғам талқысынан түспей тұр. Өзекті мәселе Жезқазған трассасының бойындағы 600 орындық мектепті пайдалануға бергенде ғана шешілмек. Алайда келесі жылы бітеді деп жоспарланған оқу ұшағының құрылысы алаңсыз тоқтап қалған. Мердігер мекеме өкілі жұмыс күші жетпейді деп ақталды. Жұмысы қиын болып отыр да. Әзір сол біз мына облысқа да, сосын мына бақыт отбасына көмек сұрап айтып отырмыз. Бізге маман беріңіздер. Осы Қызылордада тіркелген жұмыссыз адамдарды жұмысқа алып болған істетуіміз керек. Біздің қиыншылығымыз қалай десеңіз, бұл объектіге тек қана жұмыссыз жоқ кісілерді алып қамтап осы объекті бітіріп шығуымыз керек. Бірақ әзір бұл объекті жасап біту үшін 254 адам керек. Ал мен 254 адам тек қана осы Қызылордада тіркелген жұмыссыз жоқ адамдарды бұл жерге тіркеу маған қиын болды да. Жұмыспен қамту орталығынан келген адамдар ішімдікке салынып, жұмысқа келмей қоятын көрінеді. Соның салдарынан өткен жылы бірқатар жұмысшыға негізсіз қаржы төлеп келдік дейді мердігер мекеме басшысы. Ал жұмыспен қамту орталығының мамандары мүлдем басқа пікірде. Жұмысшыларға жалақының кеш берілетіндігі анықталғанын айтады. Мектептің құрылысы былтырғы жылдан бері басталған болатын. Енді биылғы жылы жұмыстары әлі басталмай жатыр. Былтырғы жылғы жұмыскерлерге де жалақының қарызы бар. Қазіргі таңда төлеп соларды құтылып атырмыз дейді. Енді ол былтырғы жылы сондай жағдай болды дейді. Прокуратура тексеріп, не қылдық, жауап бердік дейді. Енді ол өзі жұмыс берушінің тарапынан жұмыс істемеймін деген адамды жұмыстан шығарып жіберу керек тұғын. Оны ешкім сіз үйінде жатып ақшаны төлей бересіз деген. Мердігер мекеме жұмысты дереу бастауға уәде етті. Апта өтпей қайтып келіп тексеремін деп ескерткен облыс әкімінің орынбасары жұмыс басталмаса әңгіме басқаша өрбейтінін ескертті. Бастау керек. Я же говорю, келесі аптада қайтадан келем, да? Если я увижу, что это самое деген сияқты, Ғалымбек, не обижайся. Мало не покажется. Жауаптылар барған келесі нысан Залинейная және Комсомол қосалқы станциялары. Мердігер мекеме ескірген станцияларды қайта жаңғыртудан өткізу керек болған. Осы үшін қос станцияның әрқайсысына 602 миллион теңгеден қаралып, 30 жұмыс орнын құруға мүмкіндік туды. Алайда бұл жерде де жұмыс тоқтап тұр. Күрмеленген мәселенің мән-жайына келгенде жауаптылар мен мердігердің сөзі қабыспайды. Қазіргі таңда жұмыс әзірге басталған жоқ мердігер тарапынан. Қажетті жұмыспен қамту орталығынан жұмысшыларды алып отыр. Дегенмен өздеріңіз көріп отқанда әлі жұмыс басталған жоқ. Жұмыс бастауға не кедергі болып отыр? Жұмыс бастауға ешқандай кедергі жоқ. Тек мердігердің жұмысын күтіп отырмыз. Жоқ, енді мердігер қандай мәселе деп айтып отыр? Мердігер ешқандай мәселені айтып отқан жоқ. Бір жарым ай болды ғой басталған. Сотқа беру мәселесі ол әлі қосымша пысықталатын болады. Сейчас приступить к работе получается не можем, потому что оборудование не пришло. Дәл қазір жұмысты бастау мүмкін емес. Себебі бізге қажетті құрылғылар 3 айдан кейін ғана келеді. Ал онсыз жұмысты бастай алмаймыз. Әр жобаның өз қаражаты болады. Қажетті ақша түскен соң ғана жоба бойынша жұмысты бастаймыз. Себебі қажетті құрылғыларды ерте алып қойып, жобаны жеңе алмай қалған кездерде болған. Келесі аптада облыс әкімінің орынбасары қайта тексеремін деді. Десе де жұмысты келесі апта бастау мүмкін емес. Бір нәрсе ойлап табуға тырысамыз. Ал Қазалы ауданында жұмыспен қамту жол картасы аясында 250 орындық мектептің құрылысы басталды. Бағдарлама бойынша жұмыспен қамту орталығы арқылы 30 адам тартылған. Алдағы уақытта тағы да жұмысшылар алынбақ. Құрылыс барысымен танысқан облыс әкімінің орынбасары Балжан Шаменова ең бірінші сапаға мән беру керектігін айтты. Сондай ақ мердігер мекеме өкіліне жұмысшылардың жалақысын уақытылы төлеуді тапсырды. Енді жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша биыл республиканский бюджеттен 2 миллиард теңге қаржы бөлінді. Сол 2 миллиард теңгенің шеңберінде 5 жоба іске асыру болу керек. Сол жерде 600-ден астам жұмыс орны құрылу керек. Жұмыспен қамту бағдарламалы шеңберінде жүзеге асырылып жатқан жобалар
жұмыс күшін жалдау керек, қалқы жұмыс болу керек. Балжан Мөрәліғызы Әтекеби кентінде салынып жатқан 250 орындық емхана мен нөмір 226 мектеп гимназиясының жанынан ашылған спорт залдың жұмысында көрді. Айта кетейік, қосымша нысан ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша салынған болатын. Ал білім ошағына өткен жылы жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы арқылы күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Бекзат Аманов, Талғат Әлменов, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.